Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде күндізгі жаңалықтар. Онымен таныстыратын мен Алданазар Нағымет, суырда аудармада айтып өлсе Садықова. Осыған дейін энергетика вице-министрі Махамбет Досмұхамбетов құны 267,3 миллиард теңгені құрайтын Сарыарқа магистральды газ құбырын салу үшін бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан 85 миллиард теңгені бағытталатынын айтқан. Ал бүгін қаржы министрі Әлхан Смайылов аталған қомақты қаражаттың неге зейнетақы қорынан алынғанын түсіндірді. Бұрынғай жинақтаушы зейнетақы қорынан алынған қаржы нарықтық ставка бойынша 12% беріліп отыр. Бұл зейнеткерлердің қорда жинаған ақшасы оларға кіріс алып келу үшін жасалып отыр. Яғни егер қордағы ақшаны ешқайда инвестицияланбаса, ақшаны инфляция жеп қояды, деді Әлихан Смайылов. Атқа мініп ел алдына шыққан азаматтар халыққа жанашыр екенін шын еңбегімен көрсетсін. Ал құр өргеудемен жүрген болса, онда тірлікке тұсау болмасын. Бұл облыс әкімі Қырымбек Көшербаевтың жаппай кәсіпкерлікті дамытуды атқарған жұмыстың 9 айдағы нәтижесін қорытындылаған жиында бағытталған сөз. Бұл жолы ұр торпақ кімге тиді, кім қандай тәртіптік шара тапсырмалды, әріптесін баяндасын. Бұл бейнематериалымыз әзірге әзірлік үстінде. Басқа да ақпараттар. Келесі жылдан бастап елімізде сырттай оқу түбегейлі тоқтатылады. Сондай-ақ оқу орнын бітірген студенттердің 50% жұмысқа орналаса алмаса, онда білім ошағындағы сол мамандықтың лицензиясы кері қайтарылады. Бұл заман талабына сай сапалы әрі білікті маман даярлаудың бірден-бір жолы. Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің ұжымымен кездескен білім және ғылым вице-министрі Асхат Аймағамбетов білім саласына қатысты осы және өзге де жаңалықтарға тоқталды. Жаңадан қабылданған заңға сәйкес еліміздегі барлық жоғары оқу орындарына академиялық дербестік берілді. Яғни білім беру бағдарламаларын жасау, факультетте және жаңа мамандық ашу, штат кестесін жасау, студенттерді қабылдау, оқу төлемақысының көлемін бекіту секілді 16 құзыреттілік университетке жүктеледі. Сондай-ақ бұрын әр мамандыққа лицензия берілсе, енді жаңадан енгізілген заңда кадрларды даярлау бағыты бойынша лицензия беріледі. А нарық бүгін осы мамандарды қажет етіп отыр. 2 жыл біз тосалмаймыз. Сондықтан біз классификаторды өзгерттік. Ең басты мақсаты бұл классификатор халықаралық стандарттау ережесіне сәйкес болды. Білім беру бағдарламаларын әр университет өздері жасайды, жасақтайды, одан кейін оны іске асыра алады. Және де осы жаңа бағдарламаны жасағанда оған лицензия талмайды. Бағыт бойынша лицензия алады. Ал бағыттың ішінде, оның ішінде 10-20 мамандық болуы мүмкін. Сол әр мамандықты ашам деп, сіздерге ешқандай жаңағындай лицензия алып, жаңағы УМО-ға барып, РУМС-қа шығып, классификаторға кіргізіп, керек жоғын бар. Студент бакалавр дәрежесін алып шығу үшін 4 жыл бойы оқуы міндетті емес. Тек білім беру стандартына сәйкес 200 кредитті жинаса болғаны. Сонымен қатар студенттер кредиттік жүйе бойынша оқу бағдарламасының ішінен таңдау пәні мен мұғалім таңдауға құқы бар. Группамен бірге пәнді таңдайды. Әр тұлға, әр студент бөлек емес. Сондықтан солар группамен кірді. 4-ші курсқа шейін сол группамен бүкіл пәндерді тыңдап жүре береді. Ол дұрыс емес. Кредиттік жүйенің маңызы, оның ішіндегі ойы, идеясы басқаша. А оны біз неге істейміз? Өйткені жаңағы айтып отырмын ғой. Сағат жетпей қалады, бәрін сабақ сағатпен қамту керек, оны таңдамай қояды, басқа-басқа мәселелер. Вице-министр Асхат Аймағамбетов, кредиттік жүйе кейбір университеттерде тек қағаз жүзінде ғана бар. Сондықтан бұл жұмыстарды дұрыстап қолға алу керек деді. Сайып келгенде бұл жаңашылдықтың бәрі жастардың сапалы білім алып, білікті маман болып шығуына жол ашпақ. Әкімжан Жұлтаев, Талғат Ыстығов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы. Атқа мініп ел алдына шыққан азаматтар халыққа жанашыр екенін шын еңбегімен көрсетсін. Ал құр өргеудемен жүрген болса, онда тірлікке тұсау болмасын. Бұл облыс әкімі Қырымбек Көшербаевтың жаппай кәсіпкерлікті дамытуды атқарған жұмыстың 9 айдағы нәтижесін қорытындылаған жиында бағытталған сөзі. Бұл жолы ұр торпақ кімге тиді, кім қандай тәртіптік шара тапсырмалды, әріптесім баяндасын. Ауыл гүлденуі керек, ондағы ағайының тірлігі түзелуі керек, мемлекеттік бағдарламалардың игілігін ел көруі керек. Ол үшін әрине жұмыстың бағытын үйлестіретін әкімдердің нақты әрекеті қажет. Әрекет демекші, біразында сол әлжуаз болғандықтан әлі күнге дейін әбжіл қимыл жоқ.
Облыс бойынша қазір өкінге нақты жұмыс жасап тұрған 41393 кәсіпкерлік субъектісі бар. Оның басым бөлігі облыс орталығында. Ал ауылда әлі де болса бейғамдық пен баяулық бар. Бұл жолы Сырдария, Шиелі, Жаңақорған аудандары мен Қызылорда қаласының әкімдері хабарлама жасады. Есепті емтиханға әрекеті мардымсыз ауыл әкімдерімен оларға бекітілген басқарма департамент басшылары шығып жатты. Бірінің еншісіне сөгіс, енді біріне ескерту тиіп жатты. Бет туылдап, жүздер қызарып жатты. Майлытоғай ауылдық округінің әкімі Асанов Қошбай Мадиярұлы, жауапты облыстық мемлекеттік сәулет құрылыс бақылау басқармасының басшысы Молдабаев Марсбек Рүстемұлы. 8 жыл болды әкім болғанына ескертемін. Марсбек Рүстемұлы, 9 қорытындысы бойынша ескерту айтам, жұмысты әлде де жандандыру керек, жылдың қорытындысы бойынша бақылауда боласыздар. Кәсіпкерлік субъектілерінің нақты жұмыс істеп тұрғандары ғана статистикалық дерекке енсін. Базаны қайта қарап, пысықтауға жеттеп, облыс әкімі мемлекеттік кірістер департаментінің және статистика департаментінің басшыларына ескертті. Ашығын айтсақ, ауылдағының аузы сасық деген принцип бар біраз банкерлерде. Қай банк басшысын көрдіңіз ауылдағы ағайынға болысқан? Және ауылдағы кәсіп иелері түгіл, аудан орталығындағы бизнес өкілдеріне өгей көзі қарас танытатын екінші деңгейлі банк жетекшілеріне қатысты облыс әкімі орталықтағы басшыларының атына тиісті хат жазып, шара көру туралы ұсыныс жолдайтынын да айтты. Не басшысын өзгертсін, не облыстағы өкілдігін мүлдем жапсын деген мазмұнда. Расында, немкеттік өзарастағы банктердің қажеті қанша деген сауал туындайтыны заңдылық. Жалпы жыл нәтижесімен жаппай кәсіпкерлікті дамытуға қатысты әлі де жауапты тұлғалардың мәселесі қаралмақ. Сыр елінің халқының шын жанашыры болсаңыздар, сіздер өздеріңізді осы Қызылорда халқына жаным ашиды деген адам қатарына өздеріңізді қосатын болсаңыздар, осы үш жылды бағдарламаның жоғары нәтиже жетуіне жандарын салып, аянбай еңбек етесіздер. Жоқ, онда жолдан бұлай тұрыңдар. Мешат етпеңдер. Елдерге обалын тимес, өзіңмен өзің жүр. Араласпа. Айнұр Тұңшпаева, Бекболат Әбденов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы. Республикалық ақпараттық насихаттық топ мүшелері оңтүстік аудандарда болып, ондағы тұрғындармен кездесіп, ортаға салынған мәселелерді тыңдады. Құзырлы сала бойынша атқарылатын тірліктерді айтып берді. Қос ауданның тынысын ақпараттық топпен бірге болып қайтқан әріптесім Асқар Тәжиев әңгімелесін. Биыл Шиелі ауданы бойынша үш жоба жүзеге асырылуда. Жалпы құны 1,5 миллиард теңгені құрайды. Олардың ең ірісі Ботабай елді мекені кіреберісіндегі жолды күрделі жөндеу. Ұзындығы 29 шақырым. Жобаның тағы бірі көпір құрылысы болса, кентті 5 елді мекенмен байланыстыратын өңірлік магистральде күрделі жөндеу көрмек. 27 шақырым жол Шиелі, Қарғалы, Байгенже, Жаңақорған арасындағы байланысты нығайтады. Кездесуде қалың бұқара ел ішіндегі қажеттіліктерді ортаға салды. Аудан кәсіпкерлерін теміржол тасымалына қатысты сауалдар мазаласа, тұрғындарды теміржол үстіне аспалы көпір салу мәселесі алаңдатып отыр. Сізге Шиелі кент тұрғындарының көптен бері проблемасының бірі теміржол үстіне автомобиль көпірі соғуға ықпал етсеңіз деген халықтың өтініші бар. Барлық халыққа қызмет көрсететін мекеменің бар теміржолдың арғы бетінде. Бергі бетінде де 20 мыңға жақын халық тұрады. Мына ішкі істер бөлімі, медицина, өрт сөндіру бөлімі бар арғы бетінде тұрады. Кейде мына сол кептелістің көптігінен мына переездің аузында 1 сағат 40 минутқа дейін көліктердің бәрі тұрып қалады. Шиелінің тұрғындарының көтерген бір маңызды мәселесі, оны да біз қазір кезде ол белгілі, өте маңызды. Осы облыстың әкімшілігі де көтеріп отырған, қолдап отырған жобаның бірі. Себебі енді тиісті мына мемлекеттік органдар немесе денсаулық орындары барлығы темір жолдың бір жағында болса, мына жағындағы тұрғындарға өте қиындық. Әрине қазір кезде темір жол жиі пайдаланғанына байланысты ол жерде де енді автокөлік кептелістері ұзаққа созылуда, ол түсінікті, сондықтан жоба өте маңызды. Қазір кезде оның құжаттары тиісті жобалық сметалық құжаттары министрлікте екен, оны біз асытырып, ол бойынша да бар
акпалымызды бар күшімізді саламыз осы жобаны іске асыру бойынша. Мұнан соң республикалық ақпараттық насихаттық топ жұмысы Жаңақорған ауданында жалғасты. Бүгінде облыстағы жергілікті желінің ұзындығы 2339 километрді құрайды. Жолдардың 63% жақсы және қанағаттанарлық жағдайда. Ал келер жылы республикалық бюджеттен облыстың автожол саласына бөлінетін 4,2 миллиард теңге тағы да 250 шақырым жолды жөндеуге мүмкіндік береді. Қызылорда өңірінде 3400 шаршы километр жалпы жолдардың ұзындығы болатын болса, оның 1,5 километр мына республикалық маңызды жол, қалған 2000 жолы ол жергілікті маңызды жолдар, сол жолдарға мына тиісті қаражаттың мөлшері өсуде. Мысалы, осы жылы 11,2 миллиард теңге ақша бөлінсе, осы жолдарды жөндеуге бағытталған. Оның тек қана 1,5 миллиардтай ол республикалық жолға, қалғаны барлығы бұл енді жергілікті маңызы бар мына аудан арасындағы, ауыл арасындағы, аудан мен аудан қосу деген бағытталған осы жолдарға ақша бөлініп жатыр. Бұл дегеніміз көптеген жолдардың жөндеу мәселесі шешіледі деген сөз. Аймақтағы іргелістің тағы бірі Қазалыдағы Әлсейіт учаскесінде Сырдария өзені арқылы өтетін көпір салынуда. Жобаның құны 2,8 миллиард теңге, ал жұмыстарды аяқтау 2019 жылға жоспарланған. Келер жылдан бастап автожол саласына бөлінетін қаржыны 2 есе ұлғайтып, республика бойынша 150 миллиард теңгеге жеткізу жоспарланып отыр. Бұл автожолдардың жағдайын ғана жақсартып қоймай, өңірлердің бір-бірімен байланысын нығайтпақ. Асқар Тәжиев, Бекболат Әбден, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Шиелі, Жаңақорған аудандарынан. Эфирде жаңалықтар. Еліміздің бас полицейі Қалмұхамед Қасымов Жалағаш ауданындағы әріптестерімен кездесті. Мұнда жалпы қылмыстың ашылу көрсеткіші бір шама жақсарған екен. Аудандағы тәртіп сақшыларының жұмыс барысын министрмен бірге бағамдап қайтқан тілшіміз Тәжімұрат Әлжановтың бейне материалы. Жалағаш аудандық ішкі істер бөлімі шілде айында жаңа ғимаратқа көшірілді. Үш қабаттан тұратын нысанда құрал жабдықтардың барлығы соңғы үлгіде. Аудан көшелеріне 45 бейнекамера орнатылған. Барлығы осы жерден бақыланады. Ішкі істер бөлімінде 85 сақшы қызмет етеді. 22 автокөлікпен қамтылған. Материалдық техникалық база жаңартылуымен қылмыстың ашылу дерегі жақсарыпты. Аудандағы қылмыстар былтырғы жылмен салыстырғанда қоғамдық орында көшеде қылмыстар азайған. Жалпы қылмыстар былтыр жылғымен қарағанда 1,5% өсіп отыр. Енді ашылу пайызы былтырғыдан жоғары 84,7% ашылып отыр. Ауыр және ауыр қылмыстар 100% ашылған. Қазіртінде профилактика жағында көп жұмыстар атқарылып, қылмыстың алдын алуға жұмыстар жасап жатыр. Полиция қызметкерлерінің білімі мен ептілігін шыңдап тұру үшін арнайы кабинеттер қарастырылған. Мәселе мына жерде нысана көздеп мергендіктерін тексеріп тұрады. Ғимаратта төтенше жағдайлар қызметінің провация бөлімінің мамандары отырады. Сондай ақ құқықтық кеңестер беріледі. Ғимарат жанында әкімшілік қамауға арналған және уақытша ұстауға бақытысы бар. Екінші ғимарат ол әкімшілік қамауға алынғандарды ұстайтын және де уақытша ұстау абақтысы бар. Оның сиымдылығы бұрынғы ғимаратқа қарағанда өте үлкен. Қазіргі мынау Жалағаш ауданы мен Сырдария ауданы және Қармақшы ауданындағы әкімгершілік қамауға ұсталғандарды осы жерге қамауға мүмкіншіліктер қабылдауымызға болады. Қазіргі заманға сай бүкіл техникалар жабдықталған және камералар, видеонаблюдение аппараттарының бәрі жаңадан жабдықталып осындай берілді. Бөлім жұмысымен танысқан ішкі істер министрі Қалмұхамбет Қасымов сақшыларға қоғамдық тәртіпті сақтаудағы шараларды күшейтіп, қылмыстың ізін суытпай ашуға күш жұмылдыру бағытында бірқатар тапсырмалар берді. Тәжімұрат Әлжанов, Иса Шәріп, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы, Жалағаш ауданынан. Қала күні аясында бүгін қала әкімі Нұрлыбек Нәлібаев мәдениет саласындағы жемісті еңбек етіп жүрген бірқатар азаматтарды қабылдап, Қызылорда қаласының 200 жылдығына арналған арнайы шығарылған төсбелгімен марапаттады. Бейресми басқосуда аймақтық гүлдену жолында тынымсыз еңбек атқарып, өңірдің мәдени дамуына сүбелі үлес қосып жүрген мәдениет саласының майталмандарын Қызылорда қаласының 200 жылдығы мерекелік төсбелгісі табысталды. Сондай ақ кездесуге арнайы келген облыс әкімінің орынбасары Руслан Рүстемов те сала үздіктеріне ыстық лебізін білдірді. Құрметті марапат иелері,
бүгінгі алған марапаттарыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Сіздер бұдан да үлкен марапатқа, бұдан да үлкен құрметке лайықсыздар дегенмен ойлаймын. Әрбір азаматқа осы сүйікті қаласының оның үстіне оның 200 жылдығына арналған мерекелік медалінің де орны ерекше деп, мерекенің өтуіне сіздердің еңбектеріңіз ерекше. Сіздерсіз бір ешқандай бұндай бір мәдени шараны өткізу мүмкін емес. Бұл мәдениет қызметкерлеріне көрсетілген үлкен құрмет деп ойлаймын. Бұған мәдениет саласының қызметкерлері әбден лайықты. Өйткені Қызылорда қаласының жалпы өңіріміздің рухани, әдеби, мәдени дамуын өрістетуде бұл азаматтардың қосып келатқан үлесі аса зор. Барлық әртістеріме мереке құтты болсын деген келеді. Қаламыз өсіп өркендеп туған қаламыз жасай берсін. Күндізгі ақпараттар реті осындай. Біздің жаңалықтарымызды және басқа да бағдарламаларымызды kazdrk.kz-тен Қызылорда телеарнасының сайтына өту арқылы көре аласыздар. Ал қазір бүгінгі күнге арналған ауа райы болжамы, ауа райы дерегінің демеушісі Арбат кешені. Амандықта жүздескенше. Бір мекен бар шаңырақ деп аталған сұлу сырдың сәнменен жасанған дастар ханы ас мәзірі тым бөлек шаңырағы күн секілді дөңгілеп. Арбат болып танғанды халыққа бұл күндері парқы бейік нарықта, бұл кешенде не керектің бәрі бары қонақ үймен саунасы да қалыпта. Лаунж бары, ретро клубы тағы бар, келіндеше ләзат алсын жан сана. Арал ауданында күндіз 11 түнде 7 градус жылыны көрсетеді. Қазалда ауа температурасы күндіз 11 түнде 6 градус нөлден жоғары. Байқоңырда күндіз 12 түнде 5 градус жылыны көрсетеді. Қармақшыда сынап бағанасы күндіз 12 түнде 5 градус нөлден жоғары. Жалағашта күндіз 12 түнде 4 градус жылы болады. Сырдарияда ауа температурасы күндіз 13 түнде 3 градус нөлден жоғары. Шиелде сынап бағанасы күндіз 14 түнде 2 градус жылыны көрсетеді. Жаңақорғанда күндіз 15 градус жылы, түнде 2 градус нөлден төмен. Қызылордада күндіз 13 түнде 4 градус жылы. Доллары 363 теңге 26 тиын. Евро 420 теңге 11 тиын. Ресей рублі 5 теңге 54 тиын. Қытай юань 52 теңге 45 тиын.